14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз орындықты қалай жасауға болатынын айтамыз. Жалпы технологиясын түсіндіреміз. Енді көбінесе орындыққа қолданылатын ағаш ол сасна, жұмсақ ағаш, тез жарылып кетпейтін ағаш болу керек. Кепкен кезде жарылып кететін болса, ол орындыққа жарамайды. Бекіткеннен кейін ол шегелердің орны жарылып, қағайырылып, орындығыңыз босап, бұрандалар түсіп қалуы мүмкін. Енді ең бірінші қарапайым түрінен бастайық. Мына қолымдағы ағаштың ұзындығы 1.10 сантиметр. Бұл орындықтың бір аяғы. Енді орындық сәл әдемі болсын десеңіз, дәл осылай қиғаштап кесіп алсаңыз. Немесе бұны түзу кессеңіз де болады. Жалпы орындықтың бір стандартты өлшемі осы 1.10, 1.20 болатын болса, өте шағын, өте ыңғайлы орындық болады. Енді одан кейінгі екінші атқарылатын жұмыс, бұны қоя тұрайын. Міне, жартылай бір жағын құрастырып алдық. Екінші атқарылатын жұмыс бұның аяқтары. Сіздерге көрсетейін. Міне, аяқтарын жасау керек. Бұл аяқты да жасау өте оңай. Пчелкімен сәл аяқ жағын жіңішкелеу қып кесіп, үсті жағын үлкендеу, ас жағын жіңішкелеу кесесіз. Бұның ағаштың аяқтарының өлшемін айтайын. 4.5-тік ағаш. 4-тік ағашта жарай береді. Енді бұның биіктігі 43 сантиметр. Ал енді одан кейін бір жанына дәл осында 2 тесік оюымыз керек. Оны кәдімгі бұрғымен жаңағы 3-4 жерден тесіп, мынаны 3 жерден тесу арқылы, ары бер ырғау арқылы, яғни бұлай басына бұрғыны саласыз, бұрды салғаннан кейін бұлай тесіп аласыз да 3 жерінен. Одан кейін ары бер жүргізетін болсаңыз, дәл осылай ойлады. Ол кәдімгі үй жағдайындағы жасауға арналған тәсіл. Мына ағашты қоясыз, мына аяғы дедік. Енді оның екеуінің арасы шамамен 32 сантиметр болса, мына өлшемде жақсы болады. Мына жағын ойып алғаннан кейін, бұның екінші бекітетін жағы бар ғой. Оны міне бір 2 сантиметрді сызып екі жағынан. Міне, дәл осылай арамен екі жағын кесіп ортасына осында өзі қалдыратын болсаңыз, екінші жағына, мына жағына кигізесіз міне. Міне, осылай кигізесіз. Кигізіп болғаннан кейін мына жерден бұрандамен бұрап бекітіп тастайтын болсаңыз, және арасына пува клейін жағып бекітетін болсаңыз, онда ағаш мықты ұсталады. Екі жағында бірінші осылай дайындап аласыздар. Осылай дайындап болғаннан кейін орындықтың іші сыртын анықтап аласыз. Міне, бұлай бекітеміз. Одан кейінгі мына жанындағы бөліктерін, екі жанын міне чорт кесетін болсаңыздар жарай береді. Екі жерінен арнайы шурпайвермен бұрымен тесіп алдық, мына ағашты жарып кетпеу үшін. Енді осы жерден ұстатамыз. Мына жаққа тіреміз. Және бұның ішкі жағы тегіс болу керек. Бұлай итеріп тұрамыз да. Болтымызды салып. Дәл осылай бір жағын бекіттік, енді екінші жағын бекітеміз. Мына жағын ұстатамыз. Бісміле. Ұстатып алдық. Енді екінші жағын ұстатуымыз керек. Енді алдын ұстатамыз. Бісміле. Міне, алдын ұстаттық. Енді арт жағын ұстатамыз. Бісміле. Бас жағы қалды. Қарайтын болсаңызда, бұл да қарапайым өрнек. Бұлай қиғаштап
суретті әдемілеп салып, лобзик деген аппаратпен дәл осылай шығаруға болады. Одан кейін жаңағы құм қағазбен егеп-егеп-егеп майдалайсыз да дайын жасай бересіз. Бисмилля. Міне, орындығымыз құрастырылды. Арқаға тірейтін бекітуіміз керек қой. Сол үшін осындай бөлікті кішкене шегелермен бетіп 5 жерінен немесе 4 жерінен ұстатсаңыздар болады. Біз осыған алдын ала ұстатып алғанбыз. Бекітпелерін бекітіп болғаннан кейін енді бұның қап-қара болып тұрған дақты кетіріп, мына ойықтың орнын толтыруымыз керек. Шпатлевка деп аталатын зат бар сұйықтық. Міне. Мына жерге былай орнын толтырып жағып тастаймыз міне. Келесі атқарылатын жұмысы егеу. Құмқағаз орнатылған мына аппаратпен мына жердегі жаңағы бұрандалардың орнына жағылған замаскілерді егеп шығамыз. Бисмилля. Енді бұны біз ақ түспен бояймыз. Орындығымыз ақ түсті болады. Мынандай компрессорге жалғанған осындай шашатын құрал керек. Бисмилля, бастайық. Бұны шашқан кезде бірінші шашқаны бірден ағара қоймайды. Кемі үш рет шашуымыз керек. Дәл осылай бояуды жалғастыра береміз. Бисмилля. Бояп алдық жаңағы ақ түспе. Міне ақ түске дайын боялды. Енді бұның бірінші мына арқа түсін матамен қаптауымыз керек. Көпшілік адам ойлайды, мына арқа түсінде де тақтай немесе жаңағы ДСП, сол сияқты фанер бір нәрсе болады деп. Жоқ, ондай болмайды екен. Бұның ортасына дәл осындай мына губканы мына ортаңғы бөлігіне бойып аламыз. Оны мақтамен екі жағын қаптаймыз. Ол үшін орындыққа ыңғайлы келетін осындай материалдар сатылады. Қалың, қатты және өзі осындай жеке-жеке ойып болып тұрады осы орындықтың арқасына. Арқа тұсының арт жағындағы бөлігіне жібереміз. Осылай. Астыңғы бөлігін қақтық, енді үстіңгі бөлігін қағымыз керек. Ол үшін мына материалды қатты тартуымыз керек міне. Қатты тартамыз. Енді былай қарай тартып бекіте береміз. Мына жағын қақтық, міне қараңыздар, қазірдің өзінде қатты тартылып тұр. Енді екі жағын осылай тартамыз. Бисмилля. Бүйтіп қайырып, мына губкамызды оның үстіне тастаймыз. Осы ойығымызды былай жабамыз. Астыңғы бөлігін қайырамыз да, ортасынан бастап, жаңа өздеріңізге көрсеткендей, шегемен қағып шығамыз. Бисмилля. Үстіңгі бөлігін тартып, міне ортасын тағы да осылай. Міне. Осылай жалғастыра береміз. Орындығымызға міне материалымызды қағып болдық. Енді бірақ бітіріп тастадық мына жағындағы және мына жердегі оюларын. Мына оюларды қолдан жасалмаған, бұл дайын сатылады. Оны тек қана мына төрт жерінен кішкене ғана шегемен немесе ыстық желіммен жабыстыруға болады. Енді мына жақта бұрыштарында жиегінде жаңағы біздің пистолетімізбен атқан шегелеріміз көрініп қалған еді. Оны дәл осындай материалмен не қараңыздар, бұлай қойып қатыра саласыздар. Дәл осындай тәсілде орындығымызды қаптап алдық. Астына қойылатын тақтай міне. Бұның дайындығы да дәл осындай тәсілде жүрді. Материалды губканы қойдық астына, материалды қайырып міне астармен дәл осылай жасадық. Енді бұны мына жерге қойып. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамызда орындықты қалай жасауға болатынын көрсетіп, түсіндіріп, өз қолымызбен жинап шықтық. Дәл осындай болмаса да, дәл осындай тәсілдегі қарапайым орындықты үйде өз қолыңызбен жасап алуға мүмкіндігіңіз бар екен. Ол кезде көп ақшаңыз шығын болмайды, тек қана уақытыңызды жұмсасаңыз болғаны. Аз ғана қаражатпен осындай қымбат 10.000, 15.000 теңгелік орындықты жасап алуға мүмкіндігіңіз болады. Бүгінге осы, келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болыңыздар.